Сәлем, алтын достарым! Бүгінгі видеода экземаны емдейтін ең қарапайым әдісті айтатын боламын. Үйдегі ас тұз. Бұл көбіне теріге көмектеседі. Ол бұрыннан келе жатырған, яғни тұзға шомылу деп айтамыз ғой көбіне. Және баняда да тұз қолданамыз. Теріге жақсы әсер етеді тұз деген. Негізі денеге, теріге экзема шықса, иммунитетіңізді бірінші көтеріңіз. Достар, каналыма тіркеліп, лайк басып және комментарияға кері байланыс беріп отырыңыздар және де колокольчикті басып қойыңыздар. Менің әр шыққан видеомды бірінші болып көретін боласыздар. Достарыңызбен де бөлісіп қойыңыздар, ол біздің канал үшін өте маңызды. Ол үшін бізге 1 литр су, 2 қасық тұз керек. Бір қасығын саламыз, содан кейін барып екінші қасығын саламыз, сосын араластырамыз. Су деген қатты ыссы болмау керек, қатты салқын болмау керек, жылы күйінде саласыз. Кішкене тұзды ерітіп қоясыз. Салмас бұрын тұз еру керек суға, 10-15 минут тұру керек. 15 минут ерігеннен кейін қолыңызды саласыз. Қай қолыңызда жара бар, экзема или жара болсын, соны салып, кішкене тұрасыз, бір 5-10 минут салып тұрасыз сол суға. Бұл процедураны бірнеше рет, экзема кеткенше қайталаңыз. Бұл әдіс көмектеспесе, уайымдамаңыз, сізге мүмкін басқа әдіс көмектесер. Әрбір адамның терісі, әрбір адамның организмі әртүрлі болып келеді, әрбір адамның ағзасы және жаратылысы әртүрлі. Сондықтан да мүмкін сізге басқа әдіс көмектесер, соны ізденіп көріңіз. Егер, достар, осы әдісті жасап көрсеңіз, жаңағы өзіңіздің тәжірибеңізбен комментарияға бөлісіп кетіңіздер. Ол мен үшін өте маңызды және мен комментарияларды үнемі оқып отырамын. Және каналыма тіркеліп кетіңіздер, лайк басып және достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Басқа адам да пайдалы ақпараттарды біліп жүрсін. Келесі видеомды жіберіп алмаңыз, черепное давление туралы айтатын боламын. Сау болыңыздар! Сәлем, біздің подписчиктерге керемет жаңалық! Менің есімім Венера, осы «Денсаулық үшін» каналының авторы боламын. Егер үйде отырып ауырып, басым, тісім, ішім және аяғым қақсады деп ауырып отырсаңыз, онда сізге керемет шешім бар. Денсаулыққа арналған лайфхак видеоларын көргіңіз келсе, оны қалай жасайтынын білгіңіз келсе, ол үшін біздің каналға өтіп, подписаться батырмасын басып, каналды бір рет обновить етсеңіз, біздің подписчиктер көретін видео бонус пайда болады. Денсаулық туралы маңызды лайфхак видеоларын жіберіп алмаңыз, достар!